Түркістан облысындағы республикалық маңызы бар жол жиегінен 500 тоннадан астам қоқыс жиналды. Тазалық жұмыстарына 30-ға жуық техника мен күн сайын 130-дан астам адам тартылған. Түркістан облысында 705-7 шақырым жол республикалық маңызға ие. Онда 24 демалыс алаңы мен 24 арнайы қоқыс тастайтын орын бар. Күн сайын 14 мыңнан астам автокөлік әрі-бері қатынайды. Жол бойында 115 жол сервис нысаны жұмыс істеп тұр. Республикалық маңызға ие жолды күтіп ұстау Қаж сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Түркістан облыстық филиалына бекітілген. Қаж сервис мекемесі жол бойындағы тазалықпен ғана айналыспайды. Қазіргі таңда жолаушылар мен жүргізушілердің жолда жүру қауіпсіздігіне аса көңіл бөліп отыр. Жылдың басынан бері 280 дана жол белгісін, 43 дана ақпаратты көрсеткіш пана орнатылды, 371 дана сигналдық бағана орнатылды, 1370 шақырымға бөлу жолағын сызылды.